Сөйле сен тұр, мен айтайын. Дәл осы тақырып аясында жастар ресурстық орталығында TEDx форматта конференция өтті. Жастар арасында көпшілігіне мәлім 5 спикер 18 минуттан сөйлеп, өз бағыттарын түсіндірді. Қала жастарының белсенділігі мен білім сапасын арттыруда мақсат еткен бұл шара бір жақтылық бағытқа негізделген. Конференцияда болашақ бағдарламасының түлегі Шымкент адалдық алаңы офисінің басшысы Ерасыл Төлебаев, Шымкент қаласы бойынша соттар әкімшісінің басшысы Нұрсұлтан Байтілесов, Қасиетті жол Шымкент оңалту орталығы басшысының орынбасары Әйгерім Жұмағалиева, жастар ресурстық орталығының басшысы Нұрдәулет Тәңірберген, ажыраспа блогының авторы Айна Досқызы тың идеялармен бөлісіп, жастар арасындағы көкейтесті мәселені көтерді. Бізді өмір тұрмыс құруға дайындайды да, ал ажырасуға дайындамайды. Сондықтан біз тұрмыс құрғаннан кейін қандай болатынын білеміз, қандай проблемалар бар, қандай мысалы жақсы, жаман жерлері бар дегенде. Ал ажырасқаннан кейін де мысалы өмірдің қалай өзгеретінін, қандай мәселелер, қандай проблемалар шығатынын білмейміз. Сондықтан көп жағдайда біз ойлаймыз да, отбасылық қиындықтарға төзе алмай ажырасқаннан кейін өміріміз күшті болып кетеді деп ойлаймыз. Бірақ шын мәнінде ол ондай болмайды. Оның да өзінің қиындықтары бар. Жалпы соны адамдарға, ең басы әрине әйел адамдарға түсіндіру. Жастарымыздың денсаулығы мықты болу керек, жастарымыз кәсіпкерлікпен айналысу керек, жастарымыз отбасы құрып, баспаналы болу керек деді. Және де қоғамдық өмірге белсенді атсалысу қажет деп айттық. Осы орайда бізде тұрақты сауалнамалар өтеді. Жалпы жастарды қызықтыратын қандай бағыттар бар деп. Дәл осы 5 бағытқа лайықты келетін бірнеше спикерлеріміз, яғни осы жастардың арасында қызығушылық танытқан жастардың арасынан осындай спикерлер таңдадық.